Al endi kımbatlı körermender. Eki orındık birge kosılıptı. Bol degen söz. Kazır biz kopya. Jok, bir de ya, anı sinkronda kan. Bir ekiş kopya. Oyunun oynaytın bolamız. Al. Birinci siyliktar kördüğünüzdür öte köp. Tamasha siyliktar türendi nazirde ya. Kalay bastasak eken. Bılay isteyik ya. Siyliktı alıp, ortağa kelip. Және де сол кімге сыйлайтынын бірау сипаттап барып, өзі мынандай, өзі сондай деп шақырады. Келістік қой, интрига жасасаңыздар болады, және де мақтасаңыздар да болады. Онда ең бірінші кімнен бастайын? Нұрсұлтаннан бастай ғой. Нұрсұлтан, сіз енді білесіз ғой көп нәрсені. Келе қойыңыз. Өзіңіздің алған сыйлығыңызды алыңыз да, дәл менің осы тұсқа келсеңіз болды. Кімге беретініңізді сипаттап беру керексіз. Аха. Аха. Ал сипаттап жалпы және де қандай сыйлық алдыңыз, не себептен алдыңыз? Өзі бір өте керемет жан. Керемет жан. Түртіп қойыңыздар. Кім екен бірге біліп отырайық, тауып отырайық. Тез арада бір тіл табысып кеттік. Жасы менен кішкентай болса да. Мен алған сыйлығым мынау палатенце, кейін сүлгі, сүлгі. Сүлгі. Кейін кеше бір группада бәрі сұрап атқан еді, кім қандай не қалайды деді. И сағат. Сүлгі мен сағат. Соңғы үлгідегі. Соңғы үлгі менің сияқты ма? Сіздің кезі. Ол қандай адам сипаттайықшы? Бір сөзін айтайын. Аха. Өз бір микрофон қолына жетсе, шүкір Алла деп бастайтын бір адам. Енді қараңыз, қызықты қараңыз. Қызықты қарайын. Бүгін Димаш жоқ. Бүгін ақ көршім жоқ. Неге? Екеуміз. Неге болғанда бір себептермен мазасы ауырып қалды. Азын отырсын. Сонымен Димаш жоқ. Димаш үйге апарып берем. Екеуміз бір үйде тұрамыз. Және де мына тайны санта алған кезде мен аламай қалдым ғой. Бәрібір мен кетіп қалдым ғой. Сол ертесіне келген кезде маған жүріп өкке түскен кезде екеуі тұр екен. Екеуін біреуін алса маған Димаш тұр. Ал солай. Сәйкестік, сәйкестік. Көршісі өзі түскен екен. Және ең соңғы қалған екі адамның таңдаған екен. Өзіңіз жеткізіп бересіз. Жеткізіп беремін. Демек бұны сол қоя тұрайын. Қайтып қоя тұрыңыз, алып кетпей қойыңыз. Рахмет. Қап деген ай, хат деген ай, Димаш жоқ қой. Димашқа кім түсті екен, оны да білмей қалдық. Мейлі қазір түсінетін боламыз. Енді онда Аянадан бастайықшы, бір шетте отырғанда жаймендем, солай. Болды, болды, Ернар айналайын, болды. Аянаға. Демек, бұлай жасасақ. Микрофон бар ғой, келіңіз. Сыйлығыңызды алыңыз. Мысалы, Аянаға түскен адам. Және оған кім түскен бірден айтады. Қазір мысалы Аяна мысалы қазір айтады ғой, мынау кісіге берем деп. Сол кісі ортаға шатта, ол кісі кімге түскен айтып, жалғастыра береміз. Алып кеттік Аяна. Алпысымыле. Бұл сыйлықтың ішінде не бар екен айтсам, елдер сразу тауып қояды да. Сол себеп кішкене сипаттап беріңізші. Сіздің тіл байлығыңыз көрейік, кішкене қалай сипаттайды екенсіз. Әдемі деп тұрасыз. Ол кісі мен үшін осы жоба басталғалы менің өмірімде өте бір ерекше орын алды. Аха. Өте бір ерекше орын алды, өзі де бір ерекше, жан дүниесі мүлде бөлек, мына жақта отырған адамдардан менің жан дүниемді түсінген. Енді қазір бір сөз айтсам сразу табады. Мысалы? Иманды, ибалы. Зарина ма? Иә. О, Зарина келіңіз, көршіңізге түскені ше. Қандай бір сәйкестік. Зарина келіңіз, қызық. Нұрсұлтанға Димаш түседі, оның үстіне екі ақ таңдаудың ішінде Нұрсұлтанға дәл Димаш түседі. Және де Аянаға өзінің көршісі Зарина түседі. Бір құшақтап, құттықтап бір бөлеріңізді, иә? Жаңа жылдық мереке ғой, көңіл ғой. Аха. Мен өзім негізі обычный заттар жеп көремін да. Сол үшін бұл кісіге өзінің тағатын орамалын, бірақ әшекей бұйымдармен сатып алдым қосып. Рахмет, жақсы. Ая, жайғаса қойыңыз. Аяна сіз, ал Зарина сіздікі қайда? Алып келсеңіз болады. Жылдам алып келсеңіз болады. Әрине, әрине, бірау сөздеріңіз, келіңіз. О, сен мықтыға дейді, орысша айтпай қой. Ол кісі сөзі де, ісі де харизмаға толы. Так, тоқтаңыз. Өзі қандай дедіңіз? Сөзі де, ісі де харизмаға толы. Харизматичный. Аха. Ерекше. Ерекше. Қосылай ханзадасы кезінде 40 рет қой көтерген. Көрермен көзайымын айналған. Ол? Айтыңыз? Кім ал? Мен тигр братаным Ерасылға. О, Ерасыл! Келе ғой. Ой, бұрмай, ой, бұрмай. Ой, бұрмай, ой, бұрмай. Ерасыл жан айналай.
мықтыға деп тұр екен. Ерасылға осылай жылы киініп жүрсін деп толстовка дейді сондай сыйлыққа беруге. Жылы жүр айналайын. Рахметіңізді жеткізсеңіз болады бір ауыз. Иә, Зарина көп-көп қатысушылар тыныш отырамыз ба? Өтініш. Иә, Зарина көп-көп рахмет. Заринаны өзім де қарындасым ретінде сыйлаймын. Рахмет, жаңа жылың құтты болсын. Жақсы. Ал кера қойыңыз, Ерасыл жанайына сыйлық қандай болады екен Ерасылдың, а? Жоқ, мен қайтып беремін ғой өзіне. Ал енді бұл сыйлығым кімге деп ойлайсыңдар деп сұрап отырсыз. Жоқ, сізге 3 минут уақыт беремін, тиіспеймін, ал. Иә. Ол жігіт деген айвай, керемет жігіт. Қыздардың арманы. Аха. Бірақ жігіт сұқпалттай маған, бір қыз түсем адамын. Жарайды. Қыздардың арманы өте керемет. Өзім өте қатты сыйлаймын. Орақ тілді. Орақ тілді. От ауызды. От ауызды. 40 қыздың арманы. 40 қыздың арманы. 40 қыздың ардағы. Ардақ. Тас шайнап құм түкіреді. Тас шайнап құм түкіреді. Бүйірі батпақтай, жауырыны қақпақтай. Шегемен тіс шұқылайды. Шегемен тіс шұқылайды. Иә, оны керемет айтып отырмын. Сөзді білмеңдер қатысушылар. Иә, шынымен де өте керемет. Өзім сыйлаймын. Бірақ та мына подаркам ұнаса да, ұнамаса да маған бәрібір. Иә. Жоқ, қалжындаймын. Бұл адам менің аға бауырым, өте қатты сыйлайтын бауырым Нұрсұлтан. Ой, бәрекелді. Өтті, жарайсыз. Кәдімгідей, Нұрсұлтан. Иә, Нұрсұлтанға мен енді өте керемет кофта алып келдім. Нұрсұлтан бауырым, осыны киіп жүр. Ешқашан жаурама, ауырма, сырқама деп қоясың. Рахмет. Еттік. Рахмет, қошеметтеріңіз қандай күшті сипат болды. Ал енді Аринадан бастап жүрейін, айналайын жан. Арина, келіңіз. Келіңіз, я сіз, ой. А, өзіңіз ба, сыйлығыңыз өзіңізге бапсыз, тегі пысықсыздар. Я, негізі маған қыз баласы түскен болады. Өзі бойы ұзын. Ұрады өзі мені, да? Бойы ұзын, әдемі. Сәл ауырлап ұстаңызшы. Иә. Ай, сондай бар ма, не бар? Все, я взяла на заметку. Бой озын, өзі сұлу, өзі сымбатты. Я қыз. Прям өзім пікірлерін. Анда-санда орша жеткізетін. Ол шобаға келіп, қазақша біліп кеткен Регина түсті маған. Регина, келіңіз. Регина да кешір сұрақ бай, не сұрады? Жаным кешір, я тебя люблю. Кешір, мен сізді сүйем дейді. Керемет сыйлық, ой, кәдімгідей. Сіздер мықты екенсіздер, кәдімгі ауыр затты жеңіл ұстайды екенсіздер. Рахмет жаным. Так, енді мен айтамын, да? Сыйлық ұнады ма? Өте ұнады. Ауыр кәдімгі. Қоя тұрай жерге, белім ауыратын бар да мен. Бауыржан мырза, көрсетпесеңізші, ондай болмайды. Жоқ, мен іштеңе деп жатқан жоқ па, Арина? Болмайды ондай. Ол жерде қымбат сыйлық. Арина біліп тұрмын. Ешкім сыйламаған сыйлық, ондай сыйлық. Мен бұндай сыйлық көрмеппін өмірде. Ешкім маған сыйламапты. Пайдалы денсаулыққа пайдалы, главное. Пайдалы сыйлықтар сыйлау керек. Өте дұрыс айтасыз. Аха, ал. Так, менің сыйлығым өте сұлу қыз. Қызға. Бойы средний. Қалай айтсам болады? Әдемі қыз. Иә, бойы орташа. А, бойы өзіне жарасады деңіз, күшті естіледі. Бойы өзіне жарасады. Миниатюрненькая такая, әдемі қыз. Кішкене суықтау енді өзі сондай. Иә, еңілікке. Еңілік, келіңіз. Бұл деген айту болмай ма? Жоқ, айтсаңыз болады. Бірақ жарнама болып кетпесе. Иә, жоқ, банный халат, после душа киетін, такой мягкий банный халат. Күшті, күшті, жайғасын. Әрине, алып кетіңіз. Денсаулығыңызға пайдалы сыйлықты алып кетсеңізші. Ай, бәрекелді. Енді әргім әртүрлі сипаттайды, қазір біздің еңілік қалай сипаттайтын бірге білем. Және де еңілік кімге сыйлық беретіні бәрімізге қызық. Ой, сап-сары кәдімді, күшті. Кәнді, нау енді, жарайды, бренд, тренд. Негізінде қалай айтсам болады? Тура айтыңыз. Бізде енді соңғы жағдайларға байланысты кішкене бір түсініспеушіліктер болып қалған еді. Үлкен деп айтыңыз, кішкентай емес. Жоқ, кішігірім. А, кішігірім ба ол, жарайды? Ол кішігірім. Кішігірім түсініспеушіліктер болып қалған еді. Бірақ ол адамды өте қатты жақсы көрем. Және де жаным ең жақын адам. Әлі бей ма?
Айбек. Айбек аға сіз келген. Қандай? Қараңыздаршы, сәйкестікті қарасаңыздаршы. Ой, бұрма. Өз ағаң түскен қандай күшті? Я бұның ішінде, фотом күлесін, эфирға кетін, көйлек және де, көйлек деген рубашка қойын да, рубашка және де шалбар, я. Ай, бәрекет, күшті, рахмет. Қуаныштысыз. Мынаны алып кетсеңізші. Аха. Аха. Кәдімгідей, қараңыздаршы, қандай сәйкестік. Нұрсұлтанға көршісі, Аянаға көршісі, Аринаға құрбысы және де еңлікке туған ағасы түсіп қалыпты. Келе ғой. Кән бір сипаттап айтшы бір. Өзіңде бір сөз әндетіп айт. Бір күшті қылып айтшы бір. Негізі кімге екен айтпашы, жалпы құттықташ бір жаңа жылмен. Жаңа жыл, құрметті көрермендер, келіп жатқан жаңа жылымыз барлықтарымызға береке, бақыт, байлық алып келсін. Алдымыздағы 2024 өте табысты, берекелі жыл болсын дегім келеді. Осы жерде отырған бойдақтар саны азайып, 19-шы той келесі 2024-те менік болады деп, атпен бір сенім бар. Рахмет. Бұйырса. Күшті. Сізге индира түсіп қалса. Индира түсіп қалса. Ал сіз ұлыма қыз екен айтпаңыз, жай ғана сипаттаңызшы, біз табуға тырысайық. Негізінде ол адам түскен кезде бір өзім бір қызық болдым. Кеше алдым да, бүйтіп қара қалдым да, не беремей бұған деп бір жанына жақындап бір сұрайын. Не істейін десем де бір тығыз байланыста емеспін кішкене, арамызда әңгімелер болған еді той етуға. Осы жерде енді эфирде. Бірақ сонда да енді сыйлығымды беруге тура келіп тұр дегенде де қалай, енді қандай әңгіме, жарайды оның бәрін оны айтып, оны созып, соза берейін білейін. Жоқ, айта берсеңіз болады. Ойшым, бұл сыйлықты айтайын енді. Сыйлық. Сыйлық. Не себепті? Осы сыйлықты алдыңыз. Қазір соңғы уақытта ауырып кішкене грипп не жүріп жатыр, басты бәле аяқтан дейді ғой. Сондықтан кәдімгі қазір соңғы уақытта өзім осындай аяқ киіммен айналысып жүрмін, сол үшін аяқ киімді кереметтей жылы болып жүрсін, аяғы жылы жүрсін деген ниетте. Кімге? Әліби. Әлібиджан. Қарашы, мұны жаңа ғана ренжіскен еді, сыйлық адам баласын жақындастырады, сыйлық берген адам сауап алады, сыйлықты алған адам жүзіне күлкі келіп, ол кісіге күлген сүннет болады. Ал берсең болады. Әлби, жаңа жылың құтты болсын. Ай, бәрекелді. Иә, енді жайғаса беріңіз. Қымбат сыйлығыңызды аласыз ба? Өте керемет сыйлық екен. Енді Айбек, рахмет. Енді осы жерде бір арада мәселелер болып қалса да, енді былай бауырымыз ғой, енді бауырымыз сұрастыра келген кезде, иә, доспыз, бауырымыз деген сияқты. Рахмет, алғыс айтамын. Өзім сыйлығымды алып келемін. Әрине, алып келесіз. Мына қоя салыңыз. Қоя тұр. Аха. Ал енді Әлібидің сыйлығы кімге түсті екен? Көршісі, досына, Ернарға түсіп қалса мысалы да. Иә, енді Бауыржан мырза, біз осы жерде ол кісімен жақсы араласамыз. Араласып кеттік. Бір-бірімізді жақсы түсінеміз, қалжыңдарымызды көтереміз кейбір кезде, бүйтіп артық қалжыңдақ қойсақ та енді қатты былай назарға алмаймыз, ренжімейміз жалпы. Кім екен, а? Ұл ғой, а? Қазір айтайын. Енді өзіңіз түсінесіз бірден, ұл ма, қыз ба? Сегіз қырлы, бір сырлы. Тепсе темір үзер. Айтқан жаңағы пікірлері өткір Бауыржан мырза. Кейбір кезде осы жерде отырғанда кейбір кезде бір пікіріміз келмей қалатын сәттері де болады. Онда енді ода тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. Бірнеше айтайын ба? Айт. Бірнеше тіл білетін Бауыржан мырза. Оп, бәрекелді. Түсінде брекеті бар ержігіт. Ханзада ержігіт. Берген сыйлығы және не себепті? Қандай сыйлық? Бұл сыйлық. Бұл сыйлық ержігіттің өзіне ұнайды деп ойлаймын. Өте сондай керемет сағат Бауыржанымыз атын айтпай қояйын. Ержігіт сағат жақсы көреді. Иә, ержігіт сағат жақсы көретінін алдында өзі де айтқан. Енді мына сағатты емес, осы мен берген сағатты қолынан тастамай тағып жүрсе деген бір ниет. Рахмет. Ал ержігіт, сіздің сыйлығыңыз? Мен сыйлығым болғанда ау, Йолкон түбінен алмай ақ қояйын. Қалтаңыздан ба? Иә, мен Йолкон түбіне қоюға ұмытып кетіппін. Кешірім өтінемін. Кешірдім. Иә. Мен өзім тайынын сантамын ғой негізі. Иә, әрине. Қалтадан шығара салайын, тайынын. Шығара беріңіз. Иә. Мынау сырты кішкентай ғана болғанменен, оның ішінде сұмдық нәрсе жатыр деп айтамын. Сырты жұқа болса шыпқа дейтін сөз бар еді. Оған да келіп қалады ғой. Солай болып қалады өзі. Өте жағымды нәрсе, өте керек нәрсе. Енді бұны кімге десеңіздер? Кімге? Сырты кішкентай ғой алып келгенменен, үлкен пейілмен бергім келіп отыр. Оп, бәрекелді. Ол қыз не ұл екенін айтпаймын. Сипаттаңыз. Өздері түсініп алады деп ойлаймын.
Сөйлегенде сойқан сөйлейтін жігіт. О, жігіт деп айтқан. Аха. Сөйлеген кезде сойқан сөйлейтін жігіт. Ол мекен қыз бекен, а? Айтып қой, білем ғой енді. Әзілдеп отқан жа. Сойқан сөйлейтін жігіт. Кез келген нәрсеге жауабы дайын. Так. Пікірі өткір. Тух. Шымшып, шымшып сөйлейтін. Асын сызатын бар ма, жоқ па? Өзі мына жігіттерде де бөлінеді ғой, былай түр красавчик деп болып келетін ше бір. Аха. Иә. Сымбатты болып келеді. Сымбаттылы болып келетін. Иә, қалған қатысушы жігіттер сымбаттылығын көріп андай бір көре алмай қалып, сен неғып үйтіп айтып отырсың деп айтатын ше. Мхм. Сондай и оларға ответін былай айтатын жігіт деп айтады. А? Не деп айтады? Қолың сыймайтын жерге басын тықпа деп айтады екен. Демек, асын сызып айтшы ер жігіт. Расул. Асын сызып айтатын болса Расул бер. Иә, келіш бауырым. Ассалаумағалейкум. Е, сіз сияпағым құтты болсын. Жа, айттым, мен қажында айтқан жоқпын. Кішкентай болған менен саған керек нәрсе өзіңді білесің. Енді бұл жігіт, біз енді киінетін жақ бар ғой. Сол жаққа барып қалған кезде, мен де қолданатын иіссу қолданамын да. Бұл да өзінің қолданады. Бірақ бүйтіп өткенде жақындап қалды да, ереке чоту сіздікі күштірек сияқты ғой, көрейікші деді да. Сол нәрсесі елеп ескеріп, сондай дүние ұнайтынын біліп, саған арнайы заказбен алдырттым деп айта аламын. Ай, жарайсыз. Ой, енді ереке шыны керек, енді әрдайым үстінен керемет іс шығып жүрген кезде бір кішкене бір айтып қойған жағдайым бар, керемет екен деп ше. Рахмет, Алла разы болсын, өте қатты ұнады. Жарайды, аха. Сіздікі? Аха. Пай-ай-рай-рай-ля. Сәл сөйтетін бар қымбат көрермендер, енді өзіміздің студиямызға алайын. Ал Расул, айналайын, өзіңіз енді бір тіл байлықтарыңызды қосып бір керемет қып сипаттаңызшы. Енді бұл сыйлық айтпасам да көрініп тұр, оны қызға негізі. Шыны керек, бір ол қыздың енді бір осы жерге келуі да, бір қатысушы болуы да кішкене ауырлау болған. Ой, болмай, ой, болмай. Уже белгілі шығар енді. Ой, уже демей айтсай, жайлап. Жалпы жайлап айтыңыз. Шыны керек, осыны негізі кеше сәл бір сол қыздан, дейікші қыз емес, жалпы қыздардан барып сұраған кезде, жалпы қыз балаға не беруге болады деген кезде примерно осындай нәрсе деген сияқты қылды. Енді Индира. А, Индира екен. Жобаға келуі де сәл қиын болды, енді үміткер болды, айырылысты, сосын қайта келіп қосылды. Әр дүниенің қайыры бар дегендей. Аха. Рахмет, микрофон айтсаң. Я, көп рахмет. Сол Расул. Индира, сәл өзіңіз білесіз ғой. Индира сіздікі? Сіздік кімге түскен екен, а? Ай, сол сіздер сыйлық алып, мен қарап күшті. Бұйыртса бізде. Ай, бәрекелді кән. Менде негізі двойной сыйлық. Я ерекше жан деп айта алмаймын, бірақ жүрегі нәзік. Аха. Адамдарға жан ашыр. Ашуланшақ. Я. Стильный деп айта аламын. Сол. Және де ол. Аха. Тимур. Тимурға түсіп қалған айтсаңыздар сіздер. Аха. Двойной дейді, ә? Екі сыйлық бердіңіз бе сонда? Вау, рахмет. Е, күшті екен, ә? Күшті екен, ә? Жоқ, көрсетпей қойыңыз, болды, түсінікті ғой. Сіз кімге? Күте тұрайын. Жақсы, екі сыйлық беріпті, жарайсыз, Индира. Ал Тимурдың сыйлығы кімде? Не болды, Тимур? Таппай жатсыз ба өзіңіз кін? А, бұл таптым. А, таптың ба? Бәсе? Дұрыстап іздеу керек та. Иә, енді мен. Аха, енді сіз. Шынымен айтайын. Қалай тұрайын, былай тұрайын ба? Аха. Қарын тартып тұрайын ба? Өзің біл. Енді бұл жанды біз бәріміз қатты құрметтейміз. Шынымен де енді пікірлері көп пікір айтпаса да, бірақ деліне пікір айтады. Ойып айтады. Ойып айтады. Бірақ билегенде әдемі билейді. Жылатады. Жылатады. Біздің қатты жақсы көретін әпкеміз, біздің осы жердегі тәтеміз Ғалия ханым. Ғалия ханым, қан келіңіз. Енді бұл сыйлық оған міндетті түрде ұнайтын сияқты, өйткені сөзін естіп қалдым, біраз әйелдерге. Бұл сізге, Ғалия ханым. Рахметіңіз. Вай, бәрекелді, қошеметтеп қойыңыздар. Сыйлығыңды алып кетіңіз. Енді Ғалия ханымға кім түсті екен, а? Қайырлы күн баршаңызға. Қазір Ғалия ханым, ана не істейін деп жатырмын да. Ғалия ханымға кім түсті екен, және де Ғалия ханымның сыйлығы қандай екенін, және де біздің қатысушылар таба ма екен Ғалия ханым кімге сыйлық беретінін біз
Şarnamadan iyi biletim olalımız. Alıştamağınızda. Kandı kışta? Kela bayınız. Al, kumbat görmeyi şarnamadan oran aldık. Biz de jana jasırın Ayazata oyun bolıp jatır. Siz de gazır Ayazata bolı. Sebebi siz bir kisiye silik beri sipattap, nemese bilip kim ekenin bildirseniz boladı. Ya birinciden men Тимаға алғысым шексіз, алғыс білдіргім келіп тұр. Өзімнің кішкентай Азатама маған ең қажет дүние беріпті. Ішінде иіс су бар, қазақша айтқанда парфюм. Және де бағасы да сондай тұрарлықтай, кәдімгідей анасымен ақылдасып алған екен. Керемет, анасына көп-көп рахмет Тиманың. Рахмет сізге көп-көп. Ал енді сізде балаңызбен ақылдасып не алдыңыз? Кімге? Маған Birinci kalay, nen sipattayın? Sılığımdı mı əlde? Çok çok, adam da sipattasanız. Bilep sipattasanız bolı. Bir özgeşe bolsa, nemese bir əngimesi, türü, kelbeti. Ol negizi birden aytayın, osı jerdegi bizdin qosılayıqtın qanşayımdarın, endi qız balalarının barlığını men qanşayımğa teñeyimin. Birinen ötken, biri sulu degende, ädemi degende. Sol qanşayımdardın biri osı jerde otırğan. Şaşı uzun. Appa. Stroynaya. Oho. Stroynaya. Өте биязы қыз. Көп сөйлемейді. Ретімен ғана сөйлейді. Содан кейін өте тәрбиелі. Сабақты жақсы оқыған. Сабақ жақсы оқыған. Мектепте сабақты жақсы оқыған. Активистка болған. Бізде ондай қыздар көп қой. Биден хабары бар. Биден хабары бар. Болды атын айта берсеңіз. Айта берейін ба? Аха. Тағы бір үш нәрсе қосыңыз жарайды. Табуға тырысайықшы. Енді екі үш варианттың аты шықты. Тілі әлі ұзармаған. А, тілі әлі ұзармаған. Ащы тілі әлі шықпаған. Демек ащы тілі бар негізінде. Ешкімен әлі беті ашыла қоймаған. Ешкімен ұрса қоймаған. Негізі жұмбақты жақсы жасыра білетін. Жақсы жасыра дегенсіз. Ол, айта берейін ба? Айта беріңіз. Ол бізге қатысушы болып келгеніне 3 күн болған Назы. Ай, бәрекелді. Ешкім күтпеген жағдай болды. Ай, бәрекелді. Сыйлығыңыз қақта? Сыйлығым елка жақта. Алып келсеңіз бар, не алып жүрсіз? Сыйлығым елкада дейді. Аха. Назым, сізді күшті сипатта. Сабақ жақсы оқығансыз ба сіз? Қалай, қалай іздеп жатырмыз? Таппай қалдыңыз ба? Бауыржан мырза, көмектесіп жібересіз ба? Сыйлығым жоқ. Қақта сыйлығы, ойбай. Елкаға іліп қойғанмын мен. Қай жерге? Мынау хат емес па? А, иә, иә, дәл. А, осы ма? Тауып аламын ғой мен. Сондай алғырмын ғой. Бәрін көресіз ғой, Бауыржан мырза. Мен көзім не ғой, деп ше. Аха. Бұл кішкентай ғана сыйлық Назым саған, бірақ кішкентай болғанымен де ішінде осы кішкентай конверттегі ішіндегі затқа көп өзіңе ұнайтын сыйлықтар сатып алуға болады. Яғни сертификат. Иә. Бар алады, ә? Ақшалай сыйлық емес, сертификат. Рахмет. Өзіңе ұнаған косметикаларды сатып аласың да, әдемі болып өсіп, құлпырып, гүлдей жайнап жүре бер. Ай, рахмет сізге. Мына кей, қошемет тұрып қояйық, рахметіңізді айтсаңыз болады. Ал Назым, сіздің сыйлығыңыз осы жерде ме? Иә, иә. Назым, енді күні 3-ші күн ғой бүгін келген. Кімге түсті екен? Ал Назым айналайын. Бірінші сипаттап беріңіз. Менің келгеніме көп болған жоқ, өздеріңіз де білесіздер, бірақ сонда да ауыз толтырып сипаттап бергім келеді бұл қатысушыны. Рұқсат сізге? Иә. Тыңдаңыздар. Бұл қыздың кожасы қара түсті. Шашы ұзын. Аха. Қара түсті. Аха. Өзі де от, сөзі де от. Ой, бұрмай, өзі де от, сөзі де от. Қараңыздаршы қандай теңі. Аха. Регина ханымның құрбысы. Аха. Мадина ханым. Мадина, келіңіз. Керемет сөмке, е? Иә, әр қыздың гардеробында болу керек сөмкелердің бірі деп ойлаймын. Игілігіңізге тағыңыз. Аха. Рахмет, жайғаса қойыңыз. Енді Макоштың сыйлығы кімге және қандай сыйлық екенін өзі аздаған жандар қалды. Мадина, таптыңыз ба? Екі сыйлық па не сізде? Біреу мен. А, біреу сізге. Ал кеттік, тыңдаймыз.
Сипаттап беріңіз, кім? Негізі ялып тұрмын айтуға. Кеше тамақтану барысында бірге отқан едік. Айтқан едім, маған бір ұнамайтын бір қатысушы түсті, не алсам болады екен деп әтеге айтқанмын ғой. Аха. Жас қыз, тұрмысқа шықпаған, өте тәртіпті, тәрбиелі. Аха. Өзіне не керек екенін біледі. Аха. Фигурасы күшті. И екеуміз пікір таласта ұрсып қалатынымыз бар. Ол қыз кім? Аяна. Аяна дейді, келе қойыңыз. Аяна, келіңіз. Қандай сыйлық бердіңіз? Өзіне керек зат па, әлде қалай? Білмеймін, өзі ашып көреді. А, өзі ашып көреді, жарайды, құпия болып қалсын, бәлкім бір бренд атауға болмайтын. Аха. Ей, бақытты әтер екеуде. Ал, кім қалды бізде? Ернар, айналайын, келші өзің. Я, өзің келші, бір күшті сипаттайтын сияқты бұл жігіт қазір. Ернар, сыйлығыңды алып кел. Ал Ернарға кім түсті екен? Ай. Ал Ернар жарайын алайын. Бауыржанымызда мынау сырты осындай деп ойлап тұрған шығарсыз, көбісі қызға деп ойлап тұрған ба, бірақ бұл ұлға десе. Аха. Жалпы, мен де кішігірім сипаттап берейін жалпы. Бұл сыйлықты басқа тілмен не деп айтады? Сол бүгінше тілім жоқ, настройка жоқ па, бір пәле. Ана Новый годқа дайындалып отыр. Новый год. Одан кейін келеді. Аха, жарайды. Сипаттаңыз. Ашып көрсетейін де менше. Жоқ, сипаттасаңшы. Бірінші кімге екен? Ол кісі ортамызда отыр, табыңдар десең. Так, ол жалпы қыз баласына қарасаң, бір сондай бір имандылықтың, тәрбиеліктің, сондай бір кірпияздық, биязлықтың, бір биязлық. Сондай бір көрінеді, тәрбиеліктің бір көрінеді. И шашы қандай әдемі, ай десе аузы, күн десе көзі. Мына билегенде бітеді өзі. Ой, фырмай. Былай істегенде екі рет біте ма? Мына қарай екі рет. Аха. Өзі сондай бір лидер. Пожалуйста. Сондай бір күшті бір адам. Андай біз пікір айтқанда да, Бауыржан мырза енді андай бір күшті қылып айтады өзі. Аккуратно, маған ренжітпей. Күшті қылып айтады. Аха. Бұл жалпы сыйлықтың аты. Аха. Сіз, мен полигон басқаша сөз қостырамын қазір. Немесе аты не сыйлықты? Кешегі Мумулайло-ны айтасыз. Аха, болады. Мумулайло, жақсы. Айта салайын, Бауыржанымызға. Бұл сыйлықтың иесі Айнұр. Айнұр ханымға Ернар сыйлық берді. Қандай сыйлық екен бұл енді? Ернар жаңа айтқым келген еді. Бренд жоқ қой, не болып кетпейді ғой? Жоқ, жалпы үй киімі. Және де кішігірім сондай упаковкасымен тоже екі зат қой. Рахмет, құтылап қойсаңыздар болады. Рахмет. Түк күшті. Ал Айнұр ханым, сізге кім түсті екен? Барып алып келсеңіз болады. Түк, шіркін, бізде бір 4-5 қана жан қалған секілді. Сендер бір сыйлық алған жандарға ұқсамайсыңдар, көңіл күйлері қақ еткен. Бауыржан мырза, бірінші мен адамнан бұрын кішігірім сіздерге де сыйлықтарым бар еді. Не деген адамгершілік сізде, рахмет деші. Он анонима? Аха. Мынау набор Альмира ханымға. Аха. Сосын мынау қолыңызға, мынау сізге және мынау сізге. Охо, маған ба, кәдімгідей? Сізге. Рахмет. Көре алмай отқан адам болмай қошемет тұрып көрсін. Жаңа жыл құтты болсын. Рахмет. Және мен редакторым Ержан мырзаға берерсіз. Беремін, жеткізеріміз. Аха, рахмет. Рахмет, күшті болып қалды кәдімгідей. Аха, ал? Ал, мен маған түскен адам, ол өте мәдениетті, халықтың қолдауына ие, үлгілі, өнегөлі, өнерлі, өте сұлу жан, Джулияға. Келіңіз, Джулия ханым. Мен сыйлықты таңдағанда өте күшті тактика жасадым. Қандай? Бірнеше қыз болған кезде барып қыздар не сыйласам болады деп өзінен сұрап біліп алдым да, бәрін тыңдап тұрып, бірақ құлағым Джулияға түріліп тұрған болатын. Және құтты болсын жаңа жыл. Рахмет. Рахмет, Айнұр.
Сыйлыгыңызды. Не деген тактика деймін да? Әрине, мұны ақылды. Мен іші айтам, ой кеше, Айнұр, бұлай аласыз, бұнан алыңыз деп, брендтің бәрін өзім айтып бергенмін ғой. Жақсы оқыды. Енді қарасам, соны алып кетті маған. Күшті оқыды. Рахмет, үлкен жаным. Мен енді сыйлығымды алып келейін. Алып келіңіз, алып келіңіз. Аха, күшті, бізге де рахмет. Қатты қажет емес еді деп жағады ше. Ұстай тұрайын, аха. Енді мына сыйлықты мен бүгін таңертен барып, осылай әдемі қылып, айтады ғой енді сыйлықты бергеннен және де мен үшін негізі маңызы сырты дегендей, потому что айтады ғой енді адамның беті деген сияқты, ата-анам солай үйреткен негізі. Сол себептен бүгін өз кешікпелдім бір сағат сол үшін. Енді бұл сыйлықты біраз таңдадым деп айта аламын. Негізі бұл енді өте бір талғампаз. Түх. Өте талғампаз. Көрікті. Тағы қалай айтсам бір қызық. Негізі осы жерде жоқ ол кісі. Ой, бұл кім? Кім? Өзі ән айтатын беді? Осы жерде жоқ, бірақ мен сыйлығымды шын жүректен сатып алдым. Ұнайды деген сенімдемін. Негізі бұл сыйлық өзіне және де сонда керемет жанды дүниеге әкелген анасына да алған болатынмын. Ертең жаңа жылда анасымен отырып бірге шай ішсін деген ниетпенен. Кім болды екен енді? Негізі осы жерде отыр. А, осы жерде отыр ма? Той, біз ойланып кеттік қой. Мен ол кісіні былай атаймын. Мистер интеллигент деймін. Той! Өйткені сейлі сондай. Өзім құрметтейтін ер азамат, нағыз сері жігіттердің бірі. Әрине ол Ернар досым. Ернар, келіңіз. Той! Сізге шын жүректен бұның ішінде енді қазір айтып жатпасын, бартер, мартер деп сатып алдым. Сатып алдым. Иису сізге ұнайды деген ойдамын. Анасына? Жоқ, өзіне. А, өзіне? Өзіне, оригинал. Бұл енді, бұл кісі енді... Жаңа енді анасына да деп айттым. Ішінде өзіне Иису, анасына тәтке. А, бәсе, сол үшін бар. Рахмет, рахмет, рахмет. Аха. Ал енді кім қалды бізде? А, сыйлығыңызды алып алыңыз. Аха. Ал, Ләззатжан айналайды. Ләззатжан. Олай жасаға болмайды. Болмайды деп осы көреміз қазір мен. Аха. Енді қазір енді айтамыз, бәлкім айтпаймыз. Сыйлығын алып келсін. Аха. Сабыр қылыңыз. Ал Ләззат ханым кімге сыйлық береді екен? Ал осы жерде отырған бір жан. Аха. Өз бөпе сияқты. Түх, кімнің бөпесі деп? Бірақ боксер екен дейді. Боксер екен дейді. Оны қайдан білесіз? Өте нәзік жанды. Боксер екен қайдан білесіз? Біліп қойдың. Біліп қойдыңыз ба? Иә. Содан, содан. Өте сондай сүйкімді. Аха. Нәзік жанды. Пікірді күшті айтады өзі. Аха. Пікірді күшті айтады өзі. Пупсикке ұқсайды өзі кішкентай ғана. Түш. Иә. Саршашты кішкентай. Айжан емес, Ақтолқын. Ай, Ақтолқын, келіңіз. Ақтолқын дейді. Ақтолқынға сыйлығыңыз. Құттықтап қойсыз. Аха. Ой, жандарым. Енді кеше екі күн ауырып жаттым ғой. Бауыржан мырза енді бір жерге шығып, талғап жүретін шалмадым да ешқайда. Енді бүгін асығыстық қылып, аз да болса көпте көр. Енді сенің білемін да қандай бұйымдар тағып жүрген соғайын сәйкес өзіңе бір әдемі сырғамен. Шын көңілмен болса болғаны. Шын көңілмен деп жатырмын. Өзіңе ұнайды деген ойламын. Сіз енді Айжан ханымды айтып барып, бір Ақтолқынды айтып жібердіңіз ба? Не қылдыңыз? Түсінбей қалдым ба? А, шатастым дейді. Жарайды. Аха. О, енді Ақтолқынның сыйлығы кімге түскен екен? Ақтолқын, мен микрофон ұстап тұрам. Бұл жан өте ерекше. Аха. Жаңа айтып отыр ғой, боксер. Иә, кітап оқығанда өте қатты жақсы көреді. Фигурасы 90-60-90. Ол кісі пікір айтқанда микрофонды жұлып алу, сөзді бөлу мүмкін емес. Пікірі өте ерекше. Мен өзім ана мультфильмдегі Муанаға ұқсатам. Айжан ханым. Айжан ханым, келіңіз. Келе қойыңыз. Қандай.
Ay, rahmet. Kutlu bolsun. Akeliniz, siz özünüz sınak veririz. Mene kanday küştü. Hoppa, hoppa. Al, Ayşan hanım kimge silik beredi? Ayşan hanım. Мен ең соңғы шыққаннан кейін белгілі деп ойлаймын. Мысалы? Жасырайын ба? Жасырайын ба дейсіз бе? Бір сипаттап айтыңызшы ма, Мияйла? Сипаттап айтатын болсам... Мақтаңызшы бір? Осы жобада ерекше орны бар. Осы жобада ерекше орны бар. Өте... Қалай десем болады енді? Ерекше адам. Ұйықтап жатса да... Оятып ап, осы оқиғаға пікірін қандай десен, прям по полочкам тарс-тарс-тарс айтып беретін адам. Сонда бір ерекше, өте көп, кеше 3 сағат уақытым кетті десе болады, сыйлықты таңдау үшін. Не таңдайтынды білмеймін ғой, барлығы бар, ол кісіні қараймын да ғой. Не бар екен, не жоқ екен, не қалайды, барлығы бар. Таппадым. Ол кісі Айдана ханым. Айдана ханым, аха. Бұл демалыс орнына сертификат. Демалыс орнына сертификат күшті. Жоқ, өзіңіз бере қойсын, мен шілей Айданаға апарып бере алмаймын. Ол кісі бүгін жоқ, рахмет, жайғаса қойсаңыз. А, сіз келген ғой, бере салайын. Аха. Айдананың сыйлығы бар. Былай ғой. Ал күні кеше ғана таныстықты бастаған Регина мен Нұрсұлтанның таныстығы қалай басталғанын ортаға шығайық. Келіңіздер білейік. Микрофонды алып, орындық бір еттей саласыз бұнырсыздар. Өт көттіңіз. Өзіңіз реттеп бере қойыңызшы, Нұрсұлтан. Ал, жайға сайық, Нұреке қалдарыңыз қалай, Регина қалыңыз қалай. Кеше таныстықты сұрап алған едіңіз, Нұрсұлтан бірза. Ал, бастаңыздар. Арағатыңыз қалай болып жатыр? Онша емес. Я бөлек отырып бүгін байқасаңыздар. Байқадық. Не болып қалды? Тыныштық па, кім бастайды? Негізі айтуға да ұялып отырмын, негізі бар. Алатындығым жоқ, давай мен айтайын, сен айтсаң. Айтыңыз онда. Этот... Бірінші былай істейікші онда. Шықты? Тосын сыйдан бастап алайық, Тосын сыйдан бастап алайық. Одан кейін барып, сіздердің әңгімелеріңізді, мәселелеріңізді айтатын боламыз. Бұл негізі, бұл өлең бар ғой. Сіз көптен бері дайындалғанда, бірақ именно бұндай ситуацияға түспеу керек еді, бауыржан. Бірақ бұл сөзге ешқандай негатив, барлық бүгінгі болған нәрсенің бәрін алып тастап, құрметті қатысушылар, бәріміз тұрып билесек бе деп отырмын. Онда Регина, сіз мына жерге жайғасыңыз, сары диванға. Ал Нұрсұлтанның атынан сыйлық ол ән. Ән. Ай, бәрекет. Кет. Маэстро музыка. Встречала я девчонку шальную и немножко озорную. Я ей слово лезить мне в ответ. Я ей однажды в любви признался, она говорит: это не важно, любишь ты меня, а я тебя нет. Нет, я ей однажды в любви признался, она говорит: это не важно, любишь ты меня, а я тебя нет. Если был ты из романа, чуть похож на Д'Артаньяна, вот такого можно полюбить. Отрасти усы, бородку, измени свою походку, что она смеется и молчит. Ай, отрасти усы, бородку, измени свою походку, что она смеется и молчит.
шагал я зимой и летом, рассмешил почти полцвета, потерял надежду на любовь. Встретив ее, прошел я мимо, напивая песенку мило, будто до нее мне дела нет. Нет, встретив ее, прошел я мимо, напивая песенку мило, будто до нее мне дела нет. Шел я однажды по бульвару, слышу я сзади стук каблучками, подошла и смотрит мне в глаза. Смешной мальчишка, я люблю тебя и даже слишком, но за эту шутку ты прости меня. Ай, canım benim, ciğerim benim, seni severim, inan yürekten oymuşuma, sen beni bağışla. Ай, милый ты мой, смешной мальчишка, я люблю тебя и даже слишком, но за эту шутку ты прости меня. Ай, canım benim, ciğerim benim, seni severim, inan yürekten oymuşuma, sen beni bağışla. Керемет, орша, ән айтқан Нұрсұлтан Мырзаға апамның шайын берім келіп тұр. Күшті өлен, неген енді жарайт жақсы орындап шықтыңыз, апамның шайы сізге көңіл күй түсірмеңіз. Неге үйтті екеніздер деймін де мен сіздерді. Негізі басқаша дүниемен шығу керек еді. Енді өкінішке орай, адам ойлаған болмайды дейді. Адам ойлаған болмайды, бірақ сонда да көңіл түсірмейміз. Әрине. Ау, айтамын деп отқан еді. Я жалғастырайын ба, бауыржанымыз? Я, жалғастырыңыз. Эфирден кейін шығамыз, жақын жерде тамақ жейтін жер бар, сол жерге барып. Нормально тамақ жеп шыққан адамбыз. Мен өз шаруалармен кеттім жаңа Тайны Сантаның заттарын алуға. Нұрсұлтан өз шаруалармен кетті, все нормально, да, как бы. И бір уақытта қарасам телефонды. Бір сторис салып қойған екен. Қандай? Бір сторис, короче, мынандай. Агата деген участница болған да, соған арналған. И соның суреті, соның видеосы. Бывший ведущий жа, Диана ханым бар ғой, сол сұрайды. Не деп сұрайды? Я, сол сұрайды. Сіз кімді көргіңіз келеді дейді? Кімден сұрайды? Нұрсұлтаннан, сол видеода. Нұрсұлтан өзінің сторисін салып қояды инстаграмына. Мен Агатаны көргім келеді дейді. И андай өлең и Агатаның суреттері көп. Өлең қандай десеңші? Қандай? Я не могу тебя разлюбить за одну ночь. Диген өлең. Алло, это что за песня? Жоқ, я не могу тебя разлюбить за одну ночь. Алло, это разве нормально? Сосын, жоқ, ладно, хорошо. Сосын, оған жазам и так далее. Дұрыс оқымайды. Оққан жоқ. Харасам стримге кіріп отыр екен тиктокқа. Бірінші Макош екеміз отырдық стримда. Өзім недовольствымды Макошқа айттым. Я говорю, представляешь, бұндай сторис салған екен. Я говорю, маған неприятно. Таныстықты бүгін баставатырық. Басқа қыз туралы видео салады да, өзінің страницасына «Я не могу тебя разлюбить» деп. Я считаю, менің ренішім орында. Сосын, оны енді, естественно, подписчиктер потом Нұрсұлтанның тиктогына передают. Вот. И мен тоже крем тиктогына Нұрсұлтан отыр екен. Мені көріп қалды да, не істеп жатсың десем, мені көріп қалды да, маған айқайлайды. Я первый раз в жизни такого Нұрсұлтана увидела. Или вот таныстықты уже қолына алып, о, расслабился, типа, можно уже покричать на меня или что. Бедет? Я сендер не идиотсіндер. Кто вам право дал такое Агата Турал вообще обсуждать?
мен тұрдым да, бір түрлі қалдым, шықтым да WhatsApp-ына жаздым. Я не поняла, сен не туралы айтып отырсың дедім. Мен Агатаны бұл вообще танымайтын қызы. Біз ол туралы обсуждать еткен жоқпыз. Просто про то, что сторис салды, сол туралы обсуждать еттік, да? А Агата бұндай, сондай, сондай деп айтқан жоқпыз, потому что мен ол кісіні танымаймын. Просто мен өзім недовольствосын выставила, маған айқайлап, "Вы кто такие?" дейді ғой. Макош екеуміз айтып отыр, чтобы про неё так говорить, обсуждать, я не позволю, деп. Осы жерде Нұрсұлтан солай болды ма? Мен айтайын да. Мен айтайын да. Былай болды. Енді ол видео салдым. Маған сразу недовольство жазды. 5 минуттан кейін, стористан кейін. Мен 5 минуттан кейін ол стористі удалить етіп тастадым. 5-6 минут тұрған шығар. Ары кетсе бар ғой. И мен айттым, маған ұнады ол шетінен, бір шетінен бар ғой, қызғанғаны, не істегені, кәдімгідей бір күшті болып қалдым негізі бар ғой. Мен өшіріп тастадым мен ана стористі. Сразу өшіріп тастадым. Өшіріп тастап, болды, ол стористі ұмытып кеттім ба десем, бұл прям запись экран жасап, короче, өзінің сторисіне алып кетіп, өзінің сторисіне алып кетті, ана ты если не можешь ее разлюбить, тек жазып қойған кәдімгі. Түсінбедім ба, в смысле ты ее не можешь разлюбить, я чего-то не понимаю деп салып қойдың. Енді мен айтып жатырмын да, Регина, Агата и мен доспыз деп айта алмаймыз негізі, бірақ білмеймін ғой, бауыржан. Енді тұра тұршы, мен екеумізде диалог болмайды. Айта бер. Никак кешеде сондай да. Мен түсіндіріп жатырмын, Агата и мен екеуміз екі бөлек. Сен қызғанатын адам тауыпсың деймін да, ертең күні мен сториске екінші сезонда қаншама адамдармен араласып, қаншама қыздармен араласып, солар туралы бір видео шықпаса, бір фандар белгілесе, мен оны сторисіме алып кетсем, ол қызғаныш емес, ол қаяқтан шыққан қызғаныш деймін бе соңшы. И мен естественно тиктокта отырсам, бәрі айтып отыр. Нұрсұлтан, неге салдың? Неге салдың? Өшірдің, ладно, хорошо. Посыл какой у тебя был? Салу себебің, иә. Мен өзім білемін не салатынын. Өзім білем деді. Айттан бәрібір өзім білем деп қайтып отқан сияқты болды. Сөйтіп болды, мен ойладым, ол мен тема жабылды. Болды, болды, қойдым ма әпкеміз десем. Стримға отырып алған екеуі. Енді действительно менде қандай не болады? Менде екінің бірі айтып жатыр. Нұрсұлтан сен не істен, Агата мен Аняқта екеуі үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр. И бір кезде Регина кіреді. Екі бірінші комментарий, мен тоқтатам, мен тоқтатам, мен тоқтатам комментарий. Ондай комментарий болған жоқ. Нұрсұлтан, егер алдасам, төбімнен тасып жеденіп. Надо будет, я сейчас поклянусь, маған найди сол видеоны, тоқтатам деген мен жазған жоқ. Мынандай да, бауыржанымызда диалог келмейді. Халықтың стримнің алдында тоқтатам деп, тоқтатсам, мына жерде тоқтатам. Мен зачем это писать, я же не ребенок же. Сен тиктокта тоқтатам деп отырсың. Құрметті де аса қадірменді нағашылар, ютубты көріп отырсыздар, кеше тиктокты да көрдіңіздер. Айтып отырды ма тоқтатам деп өзінің эфирінде мың рет айтты. Мен қазір комментариймен жазып, Бауыржан мырза, YouTube-ты көресіздер, мысалы үшін, халық айтса, халық айтпайды да мына жерде. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Енді мен бір сообщениемен жазсам, маған 10 сообщение келеді да. Диалог келмейді екеуміздің арасында. Ей, мен айтам, өшіріп тастайсыңшы ана. Сен енді айтсайшы, посыл какой был? Никакого посыла нету. Не оны? Никакого. Мен бір ана Айбатты или Абзалды салып қойып, я не могу тебя разлюбить за одну ночь деген. Алло, ты бы тоже, наверное, айтатын едің. Регина, менің да? Жай сөйлейміз. Менің бар ғой. Ата бабам бар ғой, ата бабам бар ғой, каблук насына кірмеген да, ата бабам. Мен саған айтайын да, сен мінерде бір күн таныстық болып, маған баж баж етіп сообщениемен де адамдардың көзінше де да, не надо, пожалуйста, не надо. Қымбатты көрермен, бізде жарнама, жарнамадан кейін таныстық қалай жалғасады, және расымен де TikTok желісінде біздің Регина таныстық тоқтатқаны ма, рас па өтірік па, бірге білеміз. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада бізде Нұрсұлтан және Регина. Регинаның өкпесі Агата туралы салып қойған видеода махаббат туралы, кішігірім ұмыталмау туралы дүние, және мен соны неге салдың десем, өзім білем, тек қана жауап сол. Менің қызғанышым орынды және ренішім де орынды десет, бірақ Нұрсұлтан менің айтқанымды Регина естімейді дейді. Жоқ, Бауыржан мырза, енді Агата мен Агата қазір де келсе де мен айтамын, мен Агатаны нәрде көргім келеді, қатысушы ретінде шыны керек та, жақсы адам болған. Бірақ біздің Агата екеуміздің арамызда бір ештеңке болмады деп мен түсіндіріп отырмын. Ничего нету, это мақұл да, оның бәрін істедік та. Неге бұл жақ маған претензиясын айтты ғой, мен 5 минуттан кейін өшіріп тастадым. Неге мен сұраған кезде да бопты деп стористі өшірді. Регинаға ұнамаған бірден ести салып өшірдіңіз. Өшіріп тастадым, 5 минутта тұрмады ана сторис. А бұл жақтың сторис әлге дейін тұрды, мысалы үшін. Сол кезде мен
Неге мен басымды идим да мақул. Менге қатемді түсіндім да өшіріп тастадым. Мен қанша айттым? 10 сообщение жазған жер, мен өшіресіш, это ни о чём. Ертең күні бір жігіті бар ма, білмейміз ғой, не бар. Ол жерде пасыл беріп жатыр да, кәдімгі любовь не можешь забыть. Оны енді сен салған кезде барғанда ойлау керексің ғой, жігіті бар ғой, салмау керек ай, осындай өлеңмен деп. Сен ойлау керексің, мен емес. Енді соны өшіріп тасташ деп, түнімен жалмыны өт, өшірмет, өшірмесең өшірме дедік. Бүгін азанда да мысалы үшін кірген бетте, мысалы мен отырмын, жатырым, кім Назгүл ханым мен амандасы да, дальше өтіп кеткеннен кейін мен де сол сөйлескенмен, мен енді мен диалог болып отқан жер екен арамызда. Мен айтып кетейін, тұр, Ерасыл сөзінің аузында. Нұрсұлтан, ей, дап-дарда ер азаматсың ғой сен. Бір кішкентай балаң әңгімесін айтып отсың да, қазір мен сторис алып тастадым, мына жақта сторис тұр. Сен жаңа айтып отсың, ата-бабам дедің. Қай ата-бабаңнан көрдің сен бір адамның бір күнде үш түрлі кейіпке енгенін? Нұрсұлтан, айтшы маған соны. Бір күні келесің, маған бәрібір дейсің, ертесі келесің, бәрібір емес дейсің. Қыз ұнайды дейсің, ертесі келесің. Ой, мен оның артынан жүгіре алмайды екенмін, маған ұнамайды екенмін. Болмайтын бір әңгімелер айтып отсың, Нұрсұлтан. Қай жерден көрдің сен осын? Тоқта. Мен айта кетейінші, әлібей сен ата-бабам деп. Сен қай ата-бабаңнан көрдің қыздан осылай сөз естіп отқан бауырым? Мен саған айтайын. Конкретнасына келгенде бүйтіп бір қарап отырмын, екі қарап отырмын, как будто күйеуің ұрсып жатқандай ұрсып жатсың ғой деген. Қыздан Регина осы жерде қоя салып бір басылу деген жоқ та. Мен шынымен де ретінде неприятно. Мысалы қыз ретінде неприятно. Ол еще тиктокта келіп маған айқайлап тастайды. 300-400 адамның көзінше, вы кто такие, чтобы за нее говорить что-то? Жоқ, сен эфирде сөйтіп Нұрсұлтан тойып алған ба, непонятно, сөйтіп отта отыр. Жоқ, Регина, сен осылай Нұрсұлтанды басып отырғаның бар ғой. Нұрсұлтанға да неприятно. Нұрсұлтан осы жерде өзінің таңдаған нәрсесі үшін кәдімгі өзі жүрек ауырып отыр да, шынымен де стористі өшіріпті, 5-ақ минутта өшіріпті. Сен өшіре салсаң бір жерің түсіп қала ма, Регина? Жоқ, ол стористің мәселесін қоя берші. Стористің бір болмайтын бір әңгіме айтпаңдаршы. Енді қара, қай ата бабаңнан көрдің қыздан сөз естіген деген сияқты айтып отыр ғой. Енді қара, бұл қыздан сөз естімес үшін қыздан сөз естімейтіндей қылық жасау керек. Дұрыс емес пе? Ой, пенде. Қыздан сөз естітіндей. Тұра тұр, Нұрсұлтан. Енді сен қыздан сөз естітіндей бір мелочь болмайтын нәрселерді өзің жасайсың да, одан кейін келіп ренжисің. Не үшін ренжіп отырсың сен? Әлібей, дұрыс. Сенің де пікірің ғой. Бір 20 миллион халық санағында бір Әлібей деген атың бар ғой. Пікірің болу керек шығар. Мен саған айтайын, Әлібей сиырға туған күн бұзауға да туады. Сен бұзау деп. Кішкене уақыт өтеді, сені көреміз қалай еститініңді сөзді бар ғой. Сол үшін қатты жекіріп сөйлей бердің, бұл жердің қажеті жоқ. Мен саған айтайын. Жоқ, осы бірдеңке болса, бұл жерде мен по факту білемін да, өйткені саған түн туатын кішкене уақыттан кейін. Жоқ, осы жерде қыздар сөйлесінші, қыздардың көзқарасы. Менің орынды ма, орынды емес пе? Айтып кетсем бола ма? Енді Нұрсұлтан, қараш, сенікі дұрыс. Регина, сәл дауысыңды төмендетіп, сыйластық танытып сөйле. Сен қазір ортада отырсың, иә? Өзің кеше таңдаған ер азаматың. Екіншіден, Нұрсұлтан, сен Регинаны мына тараптан түсініп көрші. Біз енді жақсы араласамыз ғой. Кеше сол историяны салған кезде маған сразу жазған болатын. Енді қанша уақыттан бері, айдан бері екеуміз таныстықты бастай алмай жүрген едік. Енді Нұрсұлтанның көкірегінен итермейін деп қиын кезінде барып поддержка бердім дейді да, ол қызғандығандықтан емес, сен менің әйелім емес деп жатырсың ғой. Бірақ сонша айдан кейін, сонша ер азаматты қайтарып кеше үміткерін сені таңдағандықтан Регинаға бұл сәл андай бір түрлі болып көрінді да, жүрегіне тиді. Нұрсұлтан, мен оны түсіндім. Макош, өшіріп тастадың ғой 5 минуттан кейін. Жоқ, Нұрсұлтан, оны өрбітіп стримда сенмен әңгіме қып оны. Жоқ, оны дальше әкетіп не қажеті бар? Екеуміз мына жерде 32 дедіміз, айтамыз, екеуміз ана жерде болды, жауып тастау керек еді ол теманы. Болды, басқа нәрсеге көше салу керек еді. Жоқ, ол жауып тастау үшін да маған дұрыс ештеңе айтқан жоқ. Это архив, я удалю деп. Болды, сен объясни. Я мен айтасын, Нұрсұлтан, қайда былай болды деп түсіндіріп айтсайшы сол кезде. Мен саған айттым ғой, бұл қызғанышқа. Сен мен сообщениеме WhatsApp-та вообще ответ берген жоқсың. Стримда отырдың, чисто тебя это волнует и все. Өйткені келдім ба, не істеп жатырмын, қайдамын, қалаймын, дым сұраған. Өйткені мен шатырым ойнап кетті ана жерде, неден бар? Регина, қырыс жоқ, мен айта кетейінші, Нұрсұлтан, сіз жаңадан бері маған сен TikTok-қа ананы саласың, мынаны саласың, бүйттің, сөйттің деп жатсыз. Сіз менің TikTok-ымды аңдығанша не үшін өзіңізге история салмайтын шығана отырмадыңыз? Сіз андай қылып отырсыз да қазір. И чего история салдым ғой, мелочь, мен мелочь нәрсеге сөйлеген қаламаймын. Сіз де мелочь нәрсеге сөйледіңіз ғой жаңа мен шыққан кезде. Егер сіз үшін осы нәрсе мелочь болса, сіз ондай пікір айтпауыңыз керек еді. Считается? Жоқ, считается. Бірақ негізі бір мәреге тістеніп қалып, артынша пікір сөйлемейік. Тістеніп қалып емес, мен сізге қалай бар солай айтып отырмын. Сен қазір өзің айтасың, сіз маған айттыңыз. Тоқтаңыз, иә, сіз маған айтқан нәрсені егер өзіңіз жасамаған болсаңыз, бір бірімізді естіп, бір бірімізді тыңдап, бір бірімізден кейін сөйлейік. Егер де сіз осы нәрсені мелочь санасаңыз, жаңа маған ондай пікір айтпауыңыз керек еді деп отырмын мен сізге.
мелочь санап, мен мелочь санап отырмын. Жоқ, бұл расымен де мелочь. Ғалия ханымды тыңдаймыз, Ғалия ханымнан кейін Айжан сізді тыңдаймыз. Рахмет. Негізі былай нәрсе да, Регинаның орнына біз әйел зат ретінде өзімізді орнына қоятын болсақ, бұл дұрыс емес. Ешқандай қыз баласына да әйел затына бұл нәрсе Нұрсұлтандықтың тірлік ұнамайды. Мысалы енді Нұрсұлтанды біреу белгілепті делік, белгілей берсін. Нұрсұлтанның ізінен бірнеше қыздар, енді мынандай сымбат жігіттің ізінен бірнеше қыздар жүгіруі мүмкін. Бірақ алайда Нұрсұлтан өзінің сторисіне жаңа алып кетпеу керек еді видеоны. Бірақ енді неге алды? Бұл жерде себеп бар ғой. Себеп деп айтатын себебім, бағана мен Нұрсұлтан аузынан естіп қалдым. Бұл кісілердің екеуінің ортасында бірнеше рет ара қатынас болып, таныстық болып, бірнеше рет айрылысқан ғой. Сол себептен адамның аузы кетті да ондай ара қатынастан. Енді қайтадан бір қадам, үлкен қадам Нұрсұлтанның тарапынан, екеуінің тарапынан да қайтадан танысып көрек деген бір сондай шешім қабылданғаннан кейін Нұрсұлтан енді аңдап басып жатыр аяғын. Сынағысы келіп жатыр. Қалай болады екен? Болашақ жарымның қадамы қандай болады екен? Мен осылай істесем деген сияқты. Ya, Нұрсұлтан оны бағана айтып қалды, өйтіп шет жағын мен жарнаманың кезінде мен оны естіп қалдым. Сондықтан Регина, сен осы жолы сәл ақылдылық қоссаң, сәл қолыңды қосып. Ғалия ханым, сөзіңіз аузыңызда. Жандос, бұл сыйлық кімнен кімге? Микрофон берші, Регина. Регинаға Ренат мырзадан. Аха. Көрсеңізші қандай сыйлықтар не екен. Хаты бар ма, хаты? Аха. Aha, ne deyip tur eken? Ne deyip tur eken hatta? Regina Salem, jasım 36'da, Nursultan'da tanımaymın. Ya iz drugova gorada. İ Instagram'ın jasıp koygan. Instagram'ı sizge jasıp koygan. Aha. Güldü, kabıldadınız mı? Tura versin bu üç yerge. Sonunda göre turarız. Қабылдайтын, қабылдамайтын бағдарламаның барысында айтады. Кейін мен бұлданып кеткенім не? Осы Ринат Мырза деп отыр ғой. Ринат дей берейікші. Екеуміз сондай сора болды ғой. Екеуі сөйлесіп отыр. Макош, шыныңды айтшы, осы кісінің номері артында жазылып тұрды ма? Жоқ, негізі оны былай түсіндіре кетейін. Біз кеше стримда отырдық, қазір енді айтайын. Біз Агатаны мүлдем жамандаған жоқпыз. Просто айтты, Макош сондай видео сап қойыпты. Сосын мен айттым, қазір мен кіріп көрем дедім де, сонымен тема жабылып қалды. Сосын енді қызғанып қалды ғой, енді қызғанды Регина сәл. Кеше неприятно болып қалды. Сосын ручканы өз қолыммен жаздым да, енді көрермендер көріп отқандықтан мына жерде номері бар екен дедім, бірақ шыға салып WhatsApp-қа жаздым, Регина номері жоқ дедім. Так что номері жоқ, уайымдамай. Я мен специально жынданып стримда отырған кезде, енді жаңа стористан кейін маған сөйлегеннен кейін барлық халықтың көзінше мен айттым, да, Макош, Ренаттың номері бар ма? Не, мен байқамаппын, маған WhatsApp-қа жібересің ғой деп специально істедім. Я жоқ, Нұрсұлтан, мына жерде мынандай мәселе, маған келді, одан кейін маған келді, мен бұл содан кейін кіршам кетіп қалды. Бүгін қазірге дейін мен диалог енді болып жатыр. Жоқ, Нұрсұлтан, мынандай мәселе ғой, сен енді қара, өзің әйтеуір бір былай танысып көрсем ба, танысып көрмесем ба деп ойланып, екеуің осы ортада отырған кезде бірге отырып қалсаңдар, бір әмпай-жәмпайларың, әңгімелерің күшті болып, біресе дұрыс емес болып қалып, өзің айтқандай кеше сөйтіп жүрдің да, енді қолың бүйтіп жеткеннен расымен де Регинаның кейбір сөзін жабырды, тоқтаса енді таныстыққа келісім берді ғой, бір сәл де болса қолың жетті ғой. Сол жеткеннен кейін бір как будто сен андай болып отырсың да, бір өзіңдікін дұрыс сияқты санап отырсың да. Енді сен Ғалия тәте айтпақшы, шынымен де қызды сынап көргің келген болса, неғып шындығыңды айтпайсың? Мен жай ғана сені сынап көрейін деген едім, өйстіп қызғанышың ояна ма оянбай ма соны тексерейін деген ниетте ғана салдым деп айтсаң, жауабыңды қабыл алар еді қыз. Бауыржан мырза, айтып кетсем бола ма? Жаңа біз негізі шыққан кезде осы жақтан тамақтануға бардық қой. Сол кезде күшті болды бәрі, барлығы жақсы болды. Қоштасқанда менің қолымды сүйіп, мен скоро бизнес ашып жатырмын, бәрі жақсы болады, там жынды машинамен жүремін, солайша риза болып екеуміз күшті болып тамақ жеп оттық. Да, ты что деп мен де бір жерінде майысып нетіп кетіп қалғаннан кейін поменялся, вообще басқа адам болды. Одан кейін ән айтып бергенше, анау басқа біреу жіберіп жатқан гүлді сен өзің әкеліп бере салатын адамсың ғой бүгін мысалға. Менше енді дұрысынан түсінесің. Сен айтатын жөнің емес қой, гүл әкеліп бермейсің. Жоқ, не деп жөнің емес, сен рас қой, рас қой, сен қара, сен салған нәрсеңді, иә, оны не қылдың дейсің да, еще қыздар екеуі де патрушка деп отыр. Сен мынандай нәрсе болып жоқ, патрушка болса да көрген нәрселерін айтып отыр саған ше, сен кәдімгідей Агатаға өйтпеңдер, бүйтпеңдер, сөйтпеңдер деп жақтадың дейсің да. Егер бағанағы өзің айтып қалдың сен сол сөзді, мен қызғанышы бола ма екен деген сияқты мақсатта салдым дегендегі келтірдің да, ары қарай өзің ашуланып кеттің, кәдімгідей уже сөз салып жұп болып жүрген қасындағы қыз сияқты қылып, кәдімгідей мінезіңді көрсетіп өйстіп отырсың да, қыздың
ренші орынды деп ойлаймын бұл жерде. Орынсы орынды, бірақ енді анердегідей мен қақтан білемін Макош өтірік жазған номерді. Бұл бағанағында күліп не істеп номер сұрап сол жігітке звондаймын десе гүлак білесің бе ертесіне? Одан кейін Регинаның да қателігі бар да. Сен енді сол стористі көрдің да, сол стористі көрдің да. Неге оны бүйтіп запись экранына қып өзіңе салып неше түрлі нәрсені жазғанша енді екеуің бір-бірің танитын адамсыңдар ғой. Бұл сырттан келген үміткер емес қой. Яғни бүйтіп салдың осылай-осылай деген сияқты. Мен жаздым ғой. Ответ қайтармайды. Стримнан шықпайды. Айбек. Иә, негізінде шындыққа тіке қараған кезде былай қарайтын болсақ, Нұрсұлтандыкі бір алып бара жатқан сезімі жоқ сияқты Регинаға. Шо осы уақытқа дейін просто елдер Регина Нұрсұлтан деп енді таныстық басталып, осындай ортада әңгіме шыққаннан кейін бір амалдың жоғынан, жарайды онда танысам, танысып көре салайыншы деген для галочки ғана осындай нәрсе істеген сияқты. Мүмкін ары қарай жақсы болып кетер деген сияқты өзінің аузынан да бар ғой ондай болашақ кішкене әлі. Я өздерінен сұрайық енді, сіздер енді ержеткен жігітсіз, бойжеткен қызсыздар, енді қайта-қайта бір әңгімені бұл жерде енді болмашы дүние үшін және болатын дүние үшін әңгіме қыла бермейік. Бір шешімге келейік, таныстық. Бізге кішкене уақыт керек. Уақыт керек. Иә. Регина, біз қазір анда не болып тұрмыз? Мен білемін, екеуміз де бір күннен кейін уақыт керек дегенде енді білейік та, жалғасып сөйлесіп шешесіздер ма? Шешеміз. Расымен де бір шай ішу керек шығар Регина, қалай ойлайсыз? Бұл болмайтын нәрсе негізі бар ғой. Мына жақта екі жақта ма, қырсықта ма, кетті. Болмайтын бір 15 секундтық видеода және сізге ұнамағанын көре салып өшірген дүние, былай келгенде бір шай ішуге туралы сияқты, бір шай ішіп ақылдасасыздар ма, әлде жігіт әуре болмасын ба? Жарнама емес па? Жарнама емес, жауап берсеңіз болды. Бұл номерін біледі и так далее дейді ғой. Жоқ, но мен қаншама тоже гүлдер алып келіп жатыр ғой. Мен ондай жынды емеспін. Бары салып бір гүлге а деп бір ол жігітке жазып, мен номері ондай жоқ. Таныстық тоқтайды. Сонандай бір андай бір кино ғой. Таныс тоқтайды, спокойно айтасыз. Ертең күні өзің күліп араласатын адамсың ғой. Нұрсұлтан. Раста Бауыржан мырза, как будто бір адам артынан жүгіріп жүрген адамсың. Бәлкім мен Нұрсұлтан енді қыз қойғаннан кейін сіз қоя салмайтын шығар, сен жігітке байланысты кішігірім ашуы бар, көңілі бар. Уақыт нәрсесі уақытқа салайық енді. Ер азамат болғаннан кейін соңғы шешім ер азаматта болу керек деп ойлаймын. Қыз баласы қырсығады, қыз баласы қылық көрсетеді, қырсықты көрсетеді, оның бәрін бойыңыздан өткізіп, бәрі дұрысынан жасайтын шығарсыздар деген ізгі тілек ниет білдіремін. Негізі Регина, нақты не үшін екенін айта аласыз ба? Таныстықтың тоқтаудың нақты себебі мынау, мынау деп. Әлде жай ғана бір қырсықтық па? Біз сөзге келмейміз, Бауыржан мырза. Элементарно даже кеше, даже жазғанда нормально можно было бы объяснить, былай-былай. Білесіздер ғой, как-то с какими этим. Сөйлесе алмаймыз екен. Әлде Ринат мырза гүлдерімен сізді таңғалдырып және сол кісімен таныстық қызық болды? Нет, Бауыржан мырза, мен жауабын білейік енді. Бауыржан мырза, как и до этого я говорила, маған да мынаққа Арай мырза болды, гүлін жіберген и так далее. Мен ондай прям гүл деп ай деп қалған өмірде гүлді қаншама рет алдым, мен ол үшін емес. Просто біз реально тіл табыса алмаймыз. Демек, Нұрсұлтанға жоқ деуіңіз, Ринат мырзаның дым қатысы жоқ. Қатысы жоқ. Жоқ, былай ғой, мен Регинаны түсінбей қалдым да, орнынан тұрды да таныстық тоқтайды деп кетіп қалды. Онда не үшін өткенде маған бәрібір деп ашуланып кеткен кезде, ертесі күні болмаса екі күннен кейін кездесуге барып сөйлесесің, егер сөзің жараспайтын болатын болса. Жаным ашыды, просто адам өтірігі да. Вот осындай қылықтарымен жаным ашыды, осылайша деп қадам бірінші жасап аласыңдар да қыздар. Одан кейін сен үміт беріп қойғандай нәрсе істеп алғаннан кейін, ой біз сөзіміз келіспейді, бүйтпейміз, сөйтпейміз. Басында ондай нәрсе істемеу керек. Былай жасайықшы, достар, жаным ашыды деп бір бірімізге ауыр сөздер айтпай қояйық. Себебі дос болдыңыздар, бір бірлеріңізді қолдап отырдыңыздар, қорғап отырдыңыздар, демеп отырдыңыздар. Енді Нұрсұлтанның намысына да тиіспей қояйық, ол ер азаматтың намысына тиіскенде жөн емес. Және де Нұрсұлтан бәлкім өзінің қателігін де жөндеп, әділде де қыз тоқтатқанмен өзің бір алға қадамың басарсың деген сөз айтамын. Ал бағдарламаны әрмен қарай жалғастырайық. Ол үшін мен ортаға Алиби. Көптен бері шықпаған Алиби, кел. Аура Сулбек. Енді шыны керек осы істі пайдаланып бір деңе айтып жіберейін деп Бауыржан мырза. Негізі бізде енді жоба шартына сай болмаса да, жоба шартына сай болмаса да бір нәрсе айту керек болып тұр Бауыржан мырза. Бізде қымбатпен ара қатынас тоқтады. Қап деген ай. Неге? Енді шыны керек андай ғой. Ер адам болғаннан кейін біз көзбен ұнатамыз. Аха.
көзбен ұнатқаннан кейін барып, көңілің ауып, көңіліңмен ұнатасың да, ол адам жақсы көресің. Менде көзбен ұнату болған екен де, бірақ көңілім аумай қалған екен де ол қызға. Мен сондай бізде. Сондықтан Бауыржан Мырза, мен өз үміткерімді күтем. Экранның ар жағында көріп отқан ару қыздар, маған үміткер болып келіңіздер. Мен сіздерді күтем. Аха, Расылбек енді жарайды, өзіндік арақатынасын тоқтатам дедім. Біз бұған іштеңе дей алмаймыз. Бірақ дегенмен де қымбаттың өзінің бір шындықтары бар. Және де келіп бәлкім айтып берер. Ал, Алиби, қалайсың? Шүкір, жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, аман. Көңіл күй қалай? Ау, көңіл күй жақсы, жақсы, бәрі шүкір бар. Аха, сізде бір ерекше есімді Насиба, я? Үміткеріңіз бар. Қал жағдай қалай ол кісінің? Жақсы шығар, бауыржан мырза. Жақсы шығар дейсіз ба? Бірақ қатып дегені келді ма ол кісі? Шақырып алып сөйлессек. А, шақырайық. Ендеше Насиба келген болсаңыз ортаға келіңіз. Насиба ханым, сау. Қай ата-бабаң қолын созып тұрғанда қыз қолынамаған еді? Қай ата-бабаң бар еді? Ол адамның, әр адам сабыр. Әр адамның өзінің керек болды тауар жомырза. Әр адамның өзінің таңдауы ғой, өзі біледі, ала ма, алмай ма өзі. Осы жерде Нұрсұлтанға айтқым келеді, Нұрсұлтан өзі Регинадан ала алмаған үшін де басқа біреудің үміткерінен алудың қажеті жоқ. Нормально сөйлесеңіз. Жоқ, тоқтай тұрыңыздар. Былай дұрыс болар. Ортада Алиби шықты және Насиба ханым. Қалыңыз қалай? Амандасып алайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Жақсы шүкір, өзіңіз қалайсыз? Жақсы шүкір, Алла деп қыбыр жыбыр жаймен деп жүрген. Сіздерде кездесу болды ма? Мен сол туралы айтуға келіп отырмын негізі. Аха, айтыңыз, тыңдап тұрмыз. Мен шынымен де тәуекелге бас тігіп, ата-анамның рұқсатын алмай, таныстарыма ата-анама айтпай, өткенде келген кезде қалай бар сол күйінде айттым. Алибиді салмақты жігіт ретінде көріп, қатысушы жігіттермен салыстырғанда салмақты жігіт шынымен де үйленуге дайын сияқты көріп, осы жігітті таңдап келген болатын. Бірақ сол күні мен эфир аяқталатын кезде таныстық қой. Әрі қарай ойладым, демалыс күндері кездесеміз, толығырақ бір-біріміз туралы танысамыз, білісеміз деген сияқты ойды. Мен қоңырау шалған, немесе WhatsApp желісінде болсын, танысамыз деген ойды күттім. Бір жарым апта болды, бір апта болды ол. Бір апта көлемінде мен іздеген жоқ, не кездесуге шақырған жоқ, не жазған жоқ. Одан бөлек менің... Тыңдаңыздар аяғына дейін. Мен ойымда мен осында осы туралы айту үшін келіп отырмын. Мен айтып алайын. Айтып алыңыз. Сөзімді аяқтауға мүмкіндік беріңіздер. Сізге ешкім кедергі болмайды. Айтып алыңыз. Мен осында өздеріңіз білесіздер, қыз баланың абыройы деген нәрсе бар. Мені танымайтын адамдар да бар екен білем, Қазақстанға болсын. Өздеріңіз айтасыздар, бағдарламаны тек қана қазақстандықтар емес, көрші ел мемлекеттің тұрғындары да көреді деп. Солардың барлығына масқара болып, мен осы кісімен танысу үшін келемін, шынайы ниетпен. Бірақ бұл кісі не хабарласпайды, не іздемейді. Мына орында бекер алып отқан сияқты. Мүлде мен мындай бұл жігіт мен былай деп күткен жоқпын шынымды айтсам. Мен осыны айту үшін келіп отырмын. Енді Насиба ханымның айтқан әрбір сөзі орынды, және де неге бұндай ара қатынас сізде, Алиби мырза? Иә, Бауыржан мырза, айыптымын. Жағдай былай болды, енді сенбі жексенбі күндері хабарласпады деп отыр ғой эфирден шыққаннан кейін. Одан кейін біз жұма күні шықтық, сенбі жексенбі күні екі күннің екеуінде де негізі саған хабарласқан болатын, Насиба. Сен тұтқаны көтермедің. Жаңағындай WhatsApp желісінде жазбады деп отырсың ғой, иә? WhatsApp желісінде сенің номерің шыққан жоқ. Мен жаздым, ой, жазайын деп ойладым, бірақ шықпады, сол себепті екі рет хабарластым. Телефон номерім қандай екенін айта аласыз ба онда? Жаттаған жоқ. Жоқ, жатқа білмесеңіз де, аяғы соңғы номерін айтты ма? Соңғы номер қойды дейсіңіз? Соңғы номерін айтқан жоқ, общий номерімді берді ғой, полный бүкіл номерім бар үшін. Онда мен сізге айтайын, кетіп бара жатқан кезде Назерке әрі қарай бір-бірлеріңізбен телефон номерін береміз, бір-бірлеріңізбен байланыс орнату үшін деді. Мен ойладым, редакторлардан онда әрі қарай өзі алады. Шынымен де жігіт қой, қыз басымен мен алғашқы қадам жасаған соң әрі қарай қадамдарды ер адам тарапынан күттім мен. Не үшін мен ол кісінің артынан жүгіруім керек қыз басымен? Қымбатты көрермен, Алиби, сіздің айтарыңызды міндетті түрде тыңдаймыз. Бізде жарнама, Алиби неге бұлай жасағанын қазір бірге білеміз. Thank you.
Қымбат көрермен, бізде жарнама, менің қасымда Жандос тұр. Жандос, сізге сөз берем, бірақ қазір белгіні жазып алсаңыздар. Белгі кімнің қолында? Джулияның қолында. Ақшақар. Ақшақар. Жаңа жылда Аяз ата мен бас қосар. Жақсы, жақсы. Екінші Расулбекте. Расул. От шашу. От шашу Әлібидің іс-әрекеті әрдайым үміткерлерден қашу. Аха, ал Жандостан мына керемет сыйлықтар, тәттілер. Бұл жемістер. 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 Аринаға қолдаушыларынан. Арина, келіңіз. О, бәрекелді. Басыңызға бір қызыл телпек кисеңіз, кімге ұқсайтыныңыз білесіз бе? Кімге ұқсын? А, я білемін. Аха, білсеңіз болды. Қолдаушыларыма рахмет айтқым келеді. Негізі қолдаушыларым алтын менім. Маған сіздер сыйлық лақтыра, ой, лақтыра деп айберет, жазады, жағдайымды біліп тұрады. Сіздерге көп-көп рахмет. Сіздерді жақсы көрем. Осындай мандарин үшін рахмет. Көп екен. Жақсы, рахмет білдірді. Бауыржан мырза. Қолдаушылар Ақтөбе қаласынан дейді. Бауыржан мырза, көп уақталмаймын, айтып берсем бола ма? Болады. 2 минуттарыңызды алам буквально. Жоқ, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Бізде менде бір дүние бар. Аха, жайға салыңыз, біз тыңдайтын боламыз. Енді бізде уақыт аз, Әлібидің уақытын алмайық. Әліби, сізді тыңдап тұрмын. Иә, Бауыржан мырза, әрине де айыптымын. Бірінші кезекте Насибаның өзінен кешірім сұраймын және де ата-анасынан сенімін ойын ақтай алмай қалғандығым үшін. Я хабарласқаным рас, мен Насиба оны не үшін, не сен алдап, екі күн бойы звондадым мен саған, субботада воскресенье сенбесең, мен оны өзіңе жеке де көрсетіп бере аламын дегенде ғой. Жоқ, неге суббота, сенбі және жексенбі күндері звондадыңыз, басқа күндері де бар ғой. Иә, басқа күндері де бар, міндетті түрде, Бауыржан мырза, дегенмен де себептер болды. Кішкене ойландым өзім іштей. Іштей ойландым, қалай айтсам екен енді, тартылыс болмады менде Бауыржан мырза. Одан бөлек кішкене жас мәселесі де кедергісін келтіргендей болды. Себебі мен айта кеткендей, болашақта мен таңдаған қыз менен кішірек болса деген өзімнің ойым болған. Одан бөлек жаңағы талаптардан бөлек те бір кездесіп, мүмкін сөйлескеннің күннің өзінде де бір кедергісін туындататындай маған сезілді Бауыржан мырза. Содан кейін кездесу орын алмады. Жоқ, Бауыржан мырза, жаңа ғана осы жерде маған немқұрайлық жайлы айтып жатыр еді. Жас айырмашылығына байланысты. Сіздер өздеріңіз білесіздер, даже Мұхаммед пайғамбардың өзі Айша анамыздан 12 жас кіші болған. Ол жас деген өтірік нәрсе. Бос орын алып отыр, шын ниеті бар адам. Қазір эстрада жұлдыздары бар. Былай күнделікті өмірде көрсеңіздер де, жас айырмашылығы қарапайым өмірде де кездесіп жатады. Ол жасты өтіріктен сылтау қылудың қажеті жоқ. Егер сіз шынымен де жас өзіңіздің талабыңыз деген қатаң ұстайтын болсаңыз, ол кезде, сол кезде келген кезде айтуыңыз керек. Маған міндетті түрде 25 жасқа дейінгі қыздар келсін, одан жоғары керек емес деп сол кезде айту керек еді. Мені бекер үміттендірмей, қоңырауыңызды күткізбей. Жоқ, енді Әлібиді түсінбеймін да, Бауыржан мырза. Алдында ғана Нұрсұлтанға, ойбай, сен мынандайсың, сен андайсың, үміткеріңмен неге кездеспейсің деп айтып отқан адамның түрі ғой мынау, Бауыржан мырза. Шынымен де үміткерді сыйламау туралы енді Әлібі мына жерге отырған кезде вообще сөйлемейді. Расымен де Әлібі, вообще аузыңды ашпа. Сізге не болып қалды? Ондай емес едіңіз ғой сіз. Еңілік, сізді тыңдаймын, қазір дайын болыңыз. Иә, Бауыржан мырза, бүкіл айтып отқан пікірлер, Насиба, сенің айтып отқаның бәрі орынды. Мен өз кінәмді түсініп отырмын. Әліби, сіз деген, өзіңіз деген, мен туралы ойда осылай өзіңіз бір жақты шеше салғансыз да, сіз алдымен маған шынымен де кездесуге ниет білдірген болсаңыз, неге бір аптаның ішінде хабарласпадыңыз қайта-қайта? Кездесейік, жақынырақ танысайық, сенің қандай адам екенін білмеймін деп. Мысалы, мен сіз туралы экраннан көріп қана шынымен де танысуға келіп отырмын да, ал сіз ондай ниет білдірген жоқсыз. Мен қыз басыммен тәуекел етіп, ата-анама да ескертпей келіп отырмын да, мен абыройымды айрандай төгіп отырсың мына жерде. Насиба ханым, осы туралы менің таныстарым қазір біліп отыр. Біздің ортақ таныстарымыз бар болып шықты. Өйткені маған өздері жазды, Насиба, біз сені осы қосылайық бағдарламасынан көреміз деп ойлаған жоқпыз. Бірақ таңдауың өте жақсы, мен Әлібиді сырттай танимын деп өзім өткенде айтқам, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің тарих факультетін оқып тәмамдағам деп. Сол жерде бірге оқыған құрбым, группалас құрбым сол туралы айтты. Насиба, сені көргеніме өте қуаныштымын, таңдауың өте жақсы екен, жігіт өте жақсы,
әр қарай бірге жарасып жұп болып кетсеңдер, отбасы болсаңдар, мен сені сендер үшін өте қуанышты болар едім. Мақтауын келтіргенде танысыңыз. Сіз мен сені мазақ қылып жатқан жоқпын деп тұрып маған жазған болатын. Мен шынымен де сені қолдап отырмын, өйткені шынай өмірде бұлай уақыт жоғалтқанша, бұлай шынымен де шынай ниетпен отыр ғой деп. Бұлай өмірде маған жігіт танысам десем, жігіт толып жатыр Алматыда. Әрине. Алматы тұрғыны болғандықтан Алматыда жігіттер көп. Бірақ деген шынайы ниетпен отыр деп осы кісіге сеніп, мен қыз басыммен тәуекел етіп алғаш қадам жасап келген болатын. Мынадай жағдай болады деп мүлде күткен жоқпын. Мен көңілім қалды мына кісіден. Мына жерде бекер отырған сияқты. Айтса бола ма? Қазір жауап берсеңші енді, ондай жағдай боларын шыны керек Бауыржан мырза. Мен де Насиба, мен де күткен жоқпын негізінде. Бірақ та сіз сол кезде айтуыңыз керек еді, жасың үлкен, керек емес, қайта беріңіз. Жоқ, yeah, сол кезде уақытыңызды бөліп келген үшін рахмет. Бірақ алдағы уақытта кездесу танысу болмайды деп сіз танысты жоға сол жерде тоқтатуыңыз керек еді. Өзіңіз мен ұнатып сырттай. Насиба, әрі қарай жоқ болып кетті. Айтасаңшы Әлібей, бір ауыз. Насиба ханым, саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Енді сіз жаңа айтып отырсыз, абыройымды айрандай төгіп ата-анам көріп отыр деп. Бір абыройыңызды айрандай төгетін бір нәрсе болған жоқ қой, жай ғана жігіттің көңілі шықпаған. Сіз қай жерде көрдіңіз қыз бала? Қыз бала қай жерде көрдіңіз? Сіз көшеде кетіп бара жатса, қыз бала сізге келіп танысуға. Кешіріңіз, мен сөйлеп отырмын. Сабыр, сабыр, сабыр. Иә. Сіз осы жаққа келген кезде, сіз любой жауапқа дайын болуыңыз керексіз. Ол қайтар жібере ма сізді? Или әрі қарай жалғастыра ма сіз? Мен дайын болып келдім, бірақ мен иә деген жауап алдым. Әрі қарай таныстық болады деп мен ойладым. Таныстық бол басталды. Жарайды, сіздің енді көңіліңіз жаңағындай ата-анам қарап отыр, жақындар қарап отыр дегеннен кейін бірден көңіліңізді қайтар жібермеген шығар енді. Все-таки қыз баласы ғой деп келген қадамыңызды сыйлап, наоборот бір рет кездесуге барған, ары қарай жігіттің сезімі болмаған ішінде шынымен де. Соны просто сізге осындай нәрсемен көрсетіп, оны жазуға айтуға болатын еді. Жарайды. Бірақ қазіргі телефонмен сыртта көріп отыр адамдар, ата-анам көріп отыр, абырой майрандай төгілді, мен бүйттім, сүйттім дейтіндей сізді екі баламен тастап кеткен жоқ. Так что ондай қатты айтып, өз-өзіңізден естіп түсірмеңіз. Екі баламен тастау керек пе не сонда? Міндетті түрде баламен тастап кетсе ғана абырой төгілмейді ме? Сонда қыз басымен келіп танысуға келген адамның абыройы төгілмей ма не? Сіз келдіңіз. Енді әңгіме осындай болып жатыр. Қайтесің? Сіз Насиба ханым, мен айтасам бола ма? Саламатсыз ба? Насиба ханым, мен осындамын. Жалпы мен Әлімен бүгін қысқа нұсқа айта салайын. Ереке мен бір бүлдіріп қойғандығым бар деп келіп қалды да. Өзін анда айып сезініп тұрады ғой адам. Кінәлі сезініп тұрады. Сондай нәрсе менге, не болып қалды деп. Мен кездеспедім деді де үміткер мен. Енді шыны керек. Ондай жолда досым, мен таңғалып отырмын. Өзімшілдікпен емес, бірақ бір тартылыс болмады менде деді де. Сол нәрсе мені осындай кінәлікке алып келіп тұр. Бірақ мен өз айыбымды түсініп тұрмын деді. Онда мен де тартылыс деп келген жоқпын. Қараңыз, сіздің ашуыңыз уақыт өте келе келеді. Қараңыз, сіздің ашуыңыз бірден сіз көре салсаңыз адамға тартылып кетесіз ба не? Сабыр сақтыңыз, иә? Ер азаматтың сөзін бөлмейтін қызсыз ғой негізі. Сабыр сақтыңыз, сіздің ренішіңіз барлығы өте орынды. Мен сізге ешқандай әңгіме айтып тұрған жоқпын. Бірақ сізге деген жаңа айтып жатсыз ғой енді, неге осылай абыройымды айранша төктім деп. Сізге деген мүлдем сыйластық танытпаған сияқты іс-әрекет жасады жігіт. Мен сөйлесу барысында мен түсіндім да, мен бүлдіргенім бар. Мен өзімшілдікпен емес, бірақ тартылыс болмағаннан кейін сондай дүние жасап қалдым деді. Түсінікпен қараңыз. Жігіттер, бір дүние бар ғой, мысалы қыз баласына әркімге әртүрлі қабылдайды және әркім әртүрлі ойланады. Мысалы біз Насиба үшін осы жерге келу өзіндік бір принциптерін бұзып, және де бір өзіндік бір үлкен қадам ретінде қабылдады да, және үлкен қадам жасады. Бұл қыз үшін бұл жай ғана жеңіл келді танысты емес, үлкен қадам. Және сол үлкен қадамы ақталмағаннан кейін, үміті ақталмағаннан кейін, жауапсыз қалғаннан кейін осылай келіп шырылдап өзінің өкпесін білдіріп отыр. Бірақ бір сөздің жаны бар. Ешкім сіздің абыройыңызды төгіп жатқан жоқ, және сіздің намысыңызға тиетін ештеңе айтып жатқан жоқ. Бұл жерде бір ғана дүние, үмітіңіз ақталмағаны әттең сол ашуландырады. Yeah, расымен де. Бауыржан мырза, мен қазір өзімнің қателігімді түсініп отырмын, кешірім сұрап отырмын. Менің бір қателігім сол кезде таныстықты жалғастырғанымда болып тұр да. Енді таныстықты жалғастырып кеткеннен кейін барып сезілді маған сол нәрсе. Сол кезде мүмкін басқаша көрінді ма, менің ойым басқаша болды ма, білмеймін қалай болғанын. Таныстық жалғастырып кеткеннен кейін сол бір-екі күн аралық уақытта мен ары қарай болашақ көре алмадым. Сол себепті де қызды лишний раз жаңағындай үміттендіріп, үміт сыйлап, ары қарай уақытын алып, хабарласып
кездесуді жөн санамадым. Я осы жерде өз пікірімді айта кетейінші. Енді үміткер қызды кінәлап жатырмыз ғой, кінәсі жоқ. Бірақ сіз де айтып жатырсыз ғой, бағанағы бері шырылдап, менің атанам, атанам, абыройым түсті. Сіз бұл жерде келіп, таныстықты тоқтатқанға абыройыңыз түсіп отқан жоқ. Келгеннен ер азаматты сыйламай, аузын аштырмай, қайта-қайта кінәлап, табалап жатырсыз ғой. Соның өзімен алиби тұра тұрмен соңына дейін айтып алайын. Енді алиби сізді ұнатпағанына кінәлі емес қой. Сіз жассыз, әдемі, көрікті қызсыз. Алиби сізді емес, сіз алибиді тастап кеткенде таныстықты тоқтатып кетуге сізде күшті мүмкіншілік болып тұр. Мен жандарса сол туралы айту үшін келіп отырмын. Мен сыйламайтын адаммен әрі қарай танысқым келмейді мен. Я, мен Мадинаның бір айтқан сөзіне. Мен де уақытымды кетіріп соны айту үшін келіп отырмын. Мадинаның бір айтқан сөзіне келіспеймін енді кішігірім жаңындай. Сөзін орап кетіп атсың деп атсың ғой, Мадина. Егер мен алибиге жалынып келетін болсам, келген кезден бастап мен алибиге не үшін хабарласпадым деп нәрде жылап отырушын. Мен маған тартылмайтын адамға мен тартылатын мүлде ойым жоқ. Жоқ, дұрыс, дұрыс. Заринаны тыңдайықшы. Бұл жерде үміткердің реніші ұнатпағанына деп тұрған жоқ, сыйластық танытпағанына. Мына жерде келген барлығымызға үміткер бірден жүрегіміз дыз етпейді. Бірақ біз сыйластық ретінде бір кездесіп, бір шай ішіп көреміз ғой. Алиби, бұл сізге бірінші рет келіп тұрған үміткер емес, буыны қатпаған жас бала емессіз. Бір сыйластықтан жұрдай адам екен деп бір үндемей қоя салайын десек, мына жерде барлығымыз сіздің қандай адам екеніңізді білеміз ғой. Және қызға деген құрметтің жоқ болғаны үшін біз ашынып айтып жатырмыз да, сәл бір кездесуге шақырып, шай ішіп сөйлесе салайық, дос болып қалайық деген сөз айтсаңыз, қыз бұлай ашынбайтын еді. Иә, дұрыс айтып отыр, өте орынды айтып отыр, иә. Мен Бауыржан мырза жаңа тағы өзім айта кеткендей, ақыры болмайтын нәрсені біліп тұрғаннан кейін, болашақ өзімнің қасымда көре алмағаннан кейін, ол сіздердің ойларыңызша жаңағындай сыйластық деген нәрсе, ол просто бір жерде барып бір шай ішіп, сол сыйластыққа ол қатты бір жатады деп те айта алмаймын, Бауыржан мырза. Менің қателігім сол бір шай үстінде деп отыр ғой. Иә, мүмкін біз кездессек, егер де мен сізбен шай ішуге асығып тұрған жоқпын, мен сізбен кездеспеймін деп. Мен соны айтып отырмын. Дұрыс, дұрыс, Насиба, дұрыс айтып отырсыз. Кінәлімін, айыптым. Мен сізбен кездесуге, егер шынымен де сол аптада мүмкіндік берілген уақытта хабарласып, шынымен де жазып, немесе өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз, мен әрі қарай сенімен таныса алмаймын. Сен менің талаптарыма сәйкес келмейсің. Маған саған деген тартылыс жоқ десеңіз, өзіміз телефонмен аяқтап қойсақ, мен үндемейтін едім. Бірақ сіз деген сыйламай тұрсыз, білесіз бе? Мен 28 жастағы саналы түрде шешім қабылдап келген тұлғамын. Сіздің алдыңызда кішкентай қыз отқан жоқ, қызығы басылмаған. Таныстық тоқтайды мен тараптан. Мен әрі қарай танысқым келмейді оны. Спасибо, ренжімеңіз енді. Біздің жігіт сәл осындай бір ағаттық жасап қойды. Мынау керемет апамның шайын сізге ұсынғым келіп отыр. Келе жатқан жаңа жылыңызбен Алла тағала шынымен де көңіліңізден шығатын ер азамат сізге жолықтырсын. Апамның шайы сізге. Рахмет үлкен, қошеметпен шап салайын. Хай, Алиби, ай. Мына келесі бір керемет апамның шайын мен Аян аға бергім келіп тұр. Аяна жан айналайын. Мына қандай ашық, жарқын, күшті болып жүріңіз келе жатқан жаңа жылдарыңызбен. Ал енді қымбатты көрермен, бұйыртса бізде жаңа жылдық бағдарлама болады. Түрлі қонақтар, сіздер күтпеген қонақтар, сіздер күткен қонақтар, жұлдызды қонақтар, жұлдыз емес қонақтар, бәрі осы қосылайық жобасында жалпы ертең мерекелік шоу болады деп айтқым келіп тұр. Сондықтан да ертең бізбен болыңыздар, жіберіп алмаңыздар. 14:30-да сіздермен қайта қауышатын боламыз. Келе жатқан жаңа жылдарыңызбен қайырлы кеш болсын. Әр отбасы бақытты, баянды, отбасылық өмірде кешсін деп айтқым келеді. Сау, саламатты болыңыздар.